Sindir kalktı paydalanıp tak kontrol alıyorsunlar. Tak ben tavuttum sindirge aytayın. Yesi yok. Bir gün bulmasın bir günü taktarından tayasınlar. Sonda biz sindirin bitlerini tükürüyümüz. Воспользовавшись народом, вы сели на трон. Рано или поздно вы этот трон потеряете, и тогда мы плюнем вам в лицо, говорит нефтяник. Сегодня, 13 марта, бастующие в Жетыбае расстроили своих недоброжелателей и жестко обратились к Токаеву, Бектенову и другим персонажам, таким как Заитов. Президент Токаев, және Олжас Бектенов, мына қазақтың ұлдарын Қазақтың құлық елін келіме? Олай болмайды. Президент Тоқаев, премьер-министр Бектенов, Нұрлан Ноғаев, мына депутаттар күн жылды ғой, жан-жануардың бәрі шықты қазір. Әндерінен шың тығылмай, әнге тығылмай. Шешің мына кел, проблемасы мына халықтың. 22-сінші наурыз тойлаймыз деп астыңыз. Қалай тойлайсыңдар, ұялмай. Қарайған халқың мұз жастанып жатыр 3 айдан бері. Ұялмайсыңдар ма? O sizler saylayan kezde üyümüzge, yesigimizge deyin kağaz ekel. Oy, bu azamatta tanınlar. Olsa hizmet çeşe ilgi de. Kane hizmetlerin ilgi de sağan. Şan enderinden endi. Какие праздники? Какой Наурыз? С каким лицом вы собираетесь праздновать Наурыз, когда здесь сотни людей всю зиму бастуют на холоде? Спрашивают Токаева нефтяники из Жетыбая. Ринат Зайтык пайда жан, Артай Аралбай мен. Алматыға бар рухани дамыту деп концерт беріп жатсыңдар. А, мында жігіттердің рухын сындыруға жұмыстанып жатыр. Келіп, мында шаруаны шешу керек, нақты тірлікпен айналысу керек. 94 дня бастуют нефтяники Жетыбая. Ни о какой сдаче, слабости или страхе нет и речи. Мы никуда не разойдемся, пока наши требования не будут выполнены, заявили сегодня нефтяники Жетыбая. Мына жерде жатқан 400 жұмысшы тектен-тек тойып секіріп тұрған жоқ, тоңғаннан секіріп тұр. Таван тозғанша өз жерден тарамаймыз. Талабымыз орынды біздің. Бұрынғы жұмысымызды штатымызда кел орнына қой, ноғай, шеш кел өз жерге. Сразу после коллективного обращения обязательно посмотрите все выступления бастующих. Выступления нефтяников очень яркие, а слова, обращенные к Токаеву, Бектенову, Заитову и другим пернатым, прямые и категоричные. Именно так выступают настоящие мужчины. Ассаламу алейкум, казах елі. Әділетті талап етіп, қыс басталғанда өз құқымызды пайдаланып, ереуілге шыққан болатынбыз. Жан айқайымызды естетеміз деп жүргенде 3 ай уақыт өтіп, көктемде келіп жетті. Бүгін 13-ші наурыз біздің ұшыққан еңбек дауымызды әлем естіп отырғанда ел тұтқасын ұстаған Қасым Жомарт Тоқаев, Олжас Бектенов естімей отыру мүмкін емес. Жергілікті билік пен Қазмайгаз басшыларының салғырттығынан 94 күннен бері 500-ге жуық жұмысшы далада жатыр. Ұлтымыздың мүддесі үшін құрылған Қазмұнайгаз компаниясының мүддесі мемлекетті құраушы халықтан артық болғаны ма? Қасым Жомарт Тоқаев, Олжас Бектенов қашан халық пен биліктің арасында етене қарым-қатынас орнайды? Егер энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиев, Қазмұнайгаз басшысы Мағзұм Мырзағалиев өз қызметін адал атқарса, мына жұмысшылар айла бейінбегін даулап далада жатпас еді. Биліктің бастауы халық. Халықтан биік емессіңдер. Аяқтай келіп, көздеріңмен көріп шешіп беруіңізді талап етеміз. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Ал енді біздің жатқанымызға осы естіп атқан шығарсыңыз. Неше рет осындай үндеу тастап жатырмыз. Естімейді дейді тіпті сенімсіз зат үкімет басшылары. Президент Тоқаев, премьер-министр Бектенов, Нұрлан Ноғаев, мына депутаттар күн жылды ғой, жан-жануардың бәрі шықты қазір. Әндерінен шың тығылмай, әнге тығылмай. Шешің мына кел, проблемасы мына халықтың. 22-сінші наурыз тойлаймыз деп астыңыз. Қалай тойлайсыңдар, ұялмай. Қарайған халқың мұз жастанып жатыр 3 айдан бері. Ұялмайсыңдар ма? O sizler saylayan kezde üyümüzge, yesigimizge deyin kağaz ekel. Oy, bu azamatta tanınlar. Olsa hizmet çeşe ilgi de. Kane hizmetlerin ilgi de sağan. Şan enderinden endi.
Мына депутаттарыбыз, жергиликте өзүбүздүн жерлестерибиз, Эдил Жаңбыршин, Самат Мусабаев кайда? Осы Жаңбыршин мырза, сиз мына Аманат партиясынын мандатына эмес, мына халыктан чыккан бир мандатка таласып депутаттыкка сайландыңыз го, осы халыктын муну муктап сөзү сөйлөйм деп. Бирде бир рет келген жоксуз мына жерде. Телет соксак телефон алмайсыз. Андамын, мындамын деп кашасыз. Неге келип мына жерге келип халыктан бир хабар алмайсыңдар? Ринат Зайтыкбай да жа Нартай Аралбай мен Алматыга бар руханий дамыту деп концерт берип атсыңдар. А, мында жигиттердин рухун сындырууга жумуштанып атыр. Келип мында шарбаны шешу керек, накты тирликпен айналышу керек. Сол биздин талабыбыз. Арттарын таза болсо, арларын таза болатын болсо, үч жерде ар таза, таза жигиттердин алдарына келип, бирок сөздөрүңдү келип айтың. Жане шишик берип кет, шишик белиң үч жерге шарбаны. Сосын да иштүүч өкмөт башчылары, сендер элим, журтум, калкым деп экрандын ар жагында сүйлөгөндө күчтүсүңдөр го. Үч жерге келип 400 адамдын келип шарбасын дал үч жерде келип далилдиң. Сендер калкты пайдаланып так отуруп алыпсыңдар. Так мен табыттың сендерге айтайын, эси жок. Бир күн болмасын, бир күнү тактарынан таясыңдар. Сонда биз сендердин беттериңе түкүрөмүз. Ассалому алейкум, казак эли. Кыстын көзү кырауда адилдик сурап турганыбызга 100 күнгө таяды. Казак элдин башчысы, премьер-министри, энергетика министри, атма зат сай эмес, Казмунайгаз башчысы, Маңғыстау облысының әкімі, алдарыңызға келген өтірік ақпаратты оқып халыққа теледидар арқылы сайрап бергенде күштісіңдер. Біреуің бір орынға басшы болып келгенде, мен мына жерге 100 күн келдім, 100 күннің келгеніме 100 күн болды, 100 күннің ішінде атқарған ісім мынау деп халықтың алдына өтірік ақпарат бересіңдер. Ал мына бұқара халық кыстың айында 100 күнге таяп тұр. Тоқаев қазақ елінің басшысы, сіздің естуші үкімет құрамыз деген уәдеңіз қайда? Неге халықтың жанайқайын естімейді мына саңырау үкімет? Біз сіздерден артық ештеңе сұрап тұрған жоқпыз. Тек қана әділдік талап етіп тұрғанымыз. Сіздерге нешеме үндеу жарияланды. Біз саннан жаңылдық. Бірақ осы біздің наразылығымыз әділ шешілгенше біз осы жерде тұрамыз. Тек қана әділдікті талап етеміз. Президент Тоқаев және Олжас Бектенов, мына қазақтың ұлдарын қазақтың құл елін келе ма? Олай болмайды. Қазақтың ұлдары, азаматтары Маңғыстауда мына ереуілде тұрғанына 90 күннен асып кетті. Осы шаруаны шешіп беруін талап етемін. Келің осы жерге. Небетіңізбен ертең наурыз тойын тойлайын деп отырсыңдар. Мына жерде 400-ден астам адам ереуілде жатқанда қандай той тойлайын деп отырсыңдар? Халқың дейтін мына елің, азаматтарың дейтін боранда, суықта, далада жатқанда. Осы жерде жергілікті әкімдер, Ноғаев, саған да айтам, ертең келетін бол осы жерге, халықтың шаруасын шешетін бол. Әне, орынды босат болмаса, тай бар, қайда кетсең онда кет. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Біз Вестоль жұмысшылары 3 айдан астам еңбек дауымен жатыр көрсетті қыс бойы. Қыста бітіп көктен келді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, естуші үкімет құрамыз деген сөзіңіз қайда? Үкімет басы Бектенов, сіз істің сән емес мәніне мән береміз дедіңіз. Енді сол айтқан сөзіңіз қайда? Қазмұнайгаз басшысы Мағзұм Мырзағалиев, сіз ана орныңызда отырсыз сол тақта. Енді қазақ халықтың неге жанайқайын, неге келіп осы жерге дауды шешіп бермейсіңдер? Маңғыстау өңірінің әкімі Ноғаев мырза, сіз осы жерге
bir tübüğünüzü körsetken joksuz hali. Kalkı nege janıngız aşınmaydı. Jumıs jasay almasaңыз, orınızı bosatıңыз.